Сараланған сыйақы жүйесіне сәйкес мәселеге бейжай қарамайтын азаматтар 87510 теңгеден бастап 11 миллион 668 мың теңгеге дейін пайда табалады. Сондай-ақ олар бір реттік сыйақыдан бас тарталады. Ондай жағдайда грамотамен марапатталып алғыс жарияланады. Ақмола облысында сыбайлас жемқорлық фактісі туралы хабарланған азаматтарды көтермелеу институтының әрекет ету кезеңінде жалпы соммасы 6 миллион теңгеден асатын 41 адамға сыйақы берілді. Жыл басынан бері 6 адамға 800 мың теңгеден астам ақша берілді. Сыбайлас жемқорлық фактілері туралы хабарлаған адамдарды қорғау мемлекет тарапынан тиісті түрде жүзеге асырылады. Айта кеткен жөн, сыбайлас жемқорлық туралы хабарлаған азаматтар материалды тұрғыдан ынталандырып қана қоймайды, олар мемлекеттік қарауда болады. Ол адам туралы ақпараттардың барлығы мемлекеттік құпия болып табылады. Айдос Жақияриннің айтуынша, материалдық ынталандыру жеткізілген ақпарат шындыққа жанасса, немесе құзырлы органдарға сыбайлас жемқорлықтың алдын алуға септігін тигізген жағдайда ғана беріледі. Спикер жемқорлықпен бетпе-бет келген жағдайда Ақмола облысының сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметіне немесе 1424 колл орталығына хабарласуға жеттігін ескертті. Фариза Салбекова, Иван Однорог, Дархан Мужибаев, Тидару Мырзақ, Көкше ақпарат.